Жаңа жылдан бастап ынтымақты зейнетақы мөлшері 9%-ға, базалық зейнетақы 7%-ға өскеннен хабардар азаматтар екінші деңгейлі банктерді жағалап жүр. Алайда 2017 жылдағы жұмыс күндері 4 қаңтар күні басталғандықтан барлық төлемдер түстен кейін беріле бастайды. Я елбасын өзі айтты, я кейін сәл оправка қылдық, оны түсіндім мен сразу. Біреулер ақырда дейін 74, сонда дейін қой, не дейім сені, рахмет дейім. Өзімдікі 74 түгін, соған енді 80 алатын шығармыз деп тұрмыз ғой енді, сонда шығар енді. Уда үшін ел болды, енді мақтанпам қоя енді. Дұрыс. Чүнке ембек қыған шығармыз, соған мұндай металлар беріпті. Бала тууға байланысты берілетін бір жолғы мемлекеттік жәрдемақы мөлшері 2017 жылдан бастап 7%-ға, ал 1 шілдеден жалпы алғанда 20%-ға артады. Республикалық бюджеттен бұл мақсатқа қосымша 1 миллиард 800 миллион теңге бөлінді. Бала 1 жасқа толғанға дейін оны күтіміне байланысты ай сайынғы төленетін жәрдемақы мөлшерінің төлемі 1-ші балаға 13 070 теңге, 2-ші балаға 15 452 теңге, 3-ші балаға 17 812 теңге, ал 4-ші және одан кейінгі балаларға 20 195 теңге төленеді. Қазақстан Республикасының 2017-2019 жылға арналған республикалық бюджет туралы заңына сәйкес 2017 жылдың 1 қаңтарынан бастап әлеуметтік төлемдердің мөлшері арттырылды. Бүгін 2 деңгейлі банктер арқылы алушылар әлеуметтік төлемдерін карточкалық банкомат арқылы ағымдағы есепшот арқылы толығымен бүгін алуға мүмкіндігі бар. Ешқандай кедергілер жоқ. Мүгедектігіне асыраушысынан айырылу жағдайы бойынша және жасына байланысты мемлекеттік жәрдемақылардың мөлшері 2017 жылғы 1 қаңтарынан күнкөріс деңгейінің мөлшері өзгеруіне сәйкес артады. Ал күнкөріс деңгейінің мөлшері биыл 24 459 теңгені құрайды. Сонымен қатар Ұлы Отан соғысының мүгедектері мен қатысушыларына арнаулы жәрдемақының мөлшері 36 304 теңге. Бұл 16 айлық есептік көрсеткіш. Тыл еңбеккерлеріне биылдан бастап 4833 теңге беріледі. Шынар Оразова, Ильдар Жүнісханов, Камил Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі. Ona daha ne gelmek gerek?